Салам алейкум. Армысыздар, Жетісу арнасының көрермендері. Эфирде карантин бағдарламасы. Қадірлі көрермен, елімізде орын алған төтенше жағдайға байланысты арнайы ашылған жоба екенін тағы бір мәрте еске саламыз. Бұл бізде онлайн сұхбат. Яғни, қадірлі көрермен, бүгін бізде студияда емес, Skype желісінде қонақта айтыскер ақын Мейірбек Сұлтанхан мырза. Мәке, ассаламу алейкум. Уа алейкум ассалам. Барша Жетісу арнасының тыңдармандарына дұғай сәлем. Бәрі жақсы. Тәртіпке бағынып видео отырмыз. Өткен жолы бір сұхбатта Асқар Наймантаев ағамызды білесіз ғой. Сатирик, актер. Аха. Сол кісімен сұхбаттасқан кезде қалғалай деген кезде қал карантиндегідей деп жауап беріп еді. Өзіңізден енді сұрағым келетіні, карантин қалай өтіп жатыр? Карантин. Әрине, бұл бұрын соңды болмаған, бұрын соңды көрмеген дүние. Тәуелсіздік тарихында әлі кездеспеген жағдай. Бірақ ел болып бұл қиындықты да еңсереміз деп ойлаймыз. Ең бастысы осылай дәрігерлер мен полицейлер қызметіне адал атқарып, ал қалғанымыз сол нұсқаулықтарды орындап, тәртіп сақтасақ, емен жарқын ағайынмен бас қосатын күнге жақын күндері жетеміз деген үміттеміз. Бәрекелді. Жалпы айтқанда, тәртіпке бағынсақ, заңнан аттамасақ, бәрі ойдағыдай дейсіз. Дұрыс. Ең бастысы сол. Иә. Мынау енді сөздің шыны керек, дәрігерлердің де жоғарыда отқан ағаларымыздың да айтатыны, бұл ауруды, бұл індетті тиятын ол әрине карантин деп айтып жатыр ғой. Бір жағынан бізде біздің үйде отырғанымызда үлкен пайда. Бірақ енді бір мәселе бар да, өнер адам болғаннан кейін ел жерді аралайсыз, қолға нағыз қазақ ұстап. Сізге бұл жағдай үйреншікті емес шығар, бір сөзбен айтқанда іш пысқан жоқ па? Әрине, бұл өте қиын екен, өйткені баяғыда Біржан Салды үйде ұстаған секілді ақындарда да сондай бір шықсалық болады әрине. Бірақ басқа амалымыз жоқ, басқалай бұл індеттен құтылудың жолы жоқ. Сондықтан қайта шығармашылық адамдарға бұл таптырмайтын мүмкіндік болды деп ойлаймын. Өйткені күн сайынғы гастроль, ай сайынғы айтыстардың көп болуының арқасында кейде кітап оқуға да шынымен бір уақыттың тапшылығы сезіліп жататын түгін. Осы бір айдың ішінде өзім айтатын болсам, біраз дүниелерді оқыдым, көптен бері ойда жүрген. Әрине, оқыған ізденістің арқасында ақынға шабыт та келеді. Сол жағынан пайдалы тұстар да бар. Мұны тек бір көңілсіздік, я болмаса бір аспанды торлаған бұлт деп емес, ертең ақ кемпір босақ шығып, жарқырап күніміз шығатын бір ақ жаңбыр деп есептесек болатын секілді. Бәрекелді. Мынан сұрайыншы, қандай кітаптар оқып жатырсыз? Осы кезде мен қазір Өтебай Қанахинның Ата қоныс атты повестер мен эсселер жинағын, Оралхан Бөкейдің Жанат Ахмади одан кейін осы міне кеше оқыған кітабым Рахымжан Отарбаевтың Дауысыңды естідім деген кітабы. Осы әдеби кітаптарды оқып жатырмын карантиннің кезінде. Көптен бері ойда жүрген оқу керек еді деп алып қойған кітаптардың барлығын қарап оқып шығуға мүмкіндік туып жатыр. Осы орайда айта кететін болсам, Оралхан Бөкейдің Ұйқым келмейді атты кітабын, Жанат Ахмадидің Дүрбелең атты романын, Рахымжан Отарбаевтың Дауысыңды естідім, Өтебай Қанахинның Ата қоныс секілді кітаптарын оқып жатырмын. Жылда тойлайтын өзіміздің мереке, нағыз қазақтың мерекесі Наурыз мейрамында төтенше жағдай орын алды елімізде. Ел боп тойламадық. Сіз Наурыз мейрамын қалай тойладыңыз? Наурыз мейрамын біз елордада болғаннан кейін ең бірінші төтенше жағдай енгізілген екі қаланың біріміз ғой. Сондықтан сол ұлыстың ұлы күнінде Наурыз өжен үйден ішуге тура келді. Шынымды айтсам, осы кезге дейін 22 наурызда үйде болмай айтыстарда болатын едім жыл сайын. Осы бір жаңалық, осы бір жаңа жыл
Осы мен есте қалып. Бұл жаңа жыл бұрынғыдан өзгерек болды. Бұл көктемде бұрынғыдай жайма шуақ, жарқыраған көктем емес, көңілсіздеу болып жатыр. Самарқанның көктасын еріген күнді тойлай алмасақ та, осы індеттің іргемізден кеткен күнін ел болып тойлаймыз деген үміттеміз. Бәрекелді. Мынау енді екі сөзіңіздің бірінде айтып қалдыңыз, қазір елорда адамын деп. Яғни Қызылордада емес қазіргі таңда, иә? Жоқ, елорда адамын. Иә, түсінікті. Ол жақта енді Нұрсұлтанды білеміз, жағдай мәз емес сөзің шыны керек. Карантиндік шаралар қаншалықты күшейіп жатыр? Мәселен, кей азық-түлік мәселесін қалай істеп жатсыздар? Мен өзімі, өз басым осы енді тұрғын үй кешенінен әрі ешқайда шығып жатқан жоқпыз. Тек азық-түлік алатын дүкенге ғана үйдің астына түсеміз. Ал басқа уақытта оқшауланып отырмыз. Және де менің елге де елеңдеп отырған жағдайым бар. Өйткені біздің Қызылорданың өзінде, тіпті менің туған ауылым Шиелінің өзінде вирус өте өршіп тұр. Бір ауданның өзінен облыстарды артқа тастайтындай көрсеткіш болып жатыр. Қуанарлық жағдай емес. Сондықтан тағы да осы эфирді пайдаланып барлық көрерменге тәртіпті сақтап, оқшауланып отырып, отанымызға үлес қосуға шақырамын. Бірлік дегеніміз бірге жүру ғана емес, ниеттің бір екенін, алдағы мақсаттың бір екенін білдіру. Тамаша. Енді бағана айтып қалдыңыз ғой, мәке, кітап оқып жатырмын, уақытты солай тиімді пайдаланып жатырмыз деп. Менің айтпағым, онымен қоса біраз өлеңдер шығарып тастаған шығарсыз. Енді біз айтыс ақыны болғандықтан, айтыскер ақындардың көбісі жазба поэзияға жақын болғанымен онысын көп жариялай бермейді. Мен де соның бірімін. Анда-санда қағазға сүйкейтініміз болмаса, көпшілікке көрсете бермейтін едім. Бірақ осы тұстағы бір көңіл күйді, іштегі сезімді ақ қағазға түсірген жайым бар еді. Соны бір оқып берейін сіздерге рұқсат болса. Бәрекелді, әрине. Күн сәулесі деп аталатын өлең. Қырандай еркіндікке құлашырмай, торықтым торға түскен құлашындай. Тұтқасы сүрте-сүрте жалтыраған, есігі ауызы үйдің тұр ашылмай. Көңілде көктем емес әлі қыс тұр, кеудемде кең далаға сағыныш бұл. Күн сайын сумаңдаған суық хабар жұқтырды, қайтыс болды халім үшкіл. Көзді жас, көкіректі қаптаған зар, үрейлі үйден шықпай жатқан абзал. Ұшақтар ұшпай тұрған әуежайлар, жолаушы жоқ, темір жол, автовокзал. Тым тырыс тыныштыққа төзген қала, өзгерді жердің беті, өзгерді ауа. Алаңсыз ойын қуған алаңқайын балконнан бақылайды көзбен бала. Ұлына деді әкесі, сен балам, ұрыспайды кешігіп келсең де анаң. Ертең ақ доп қуарсың бұл сынақтан, емделіп шықса екен тез ең соңғы адам. Болған мен тіршіліктің мұнша өресі, жер бусап шешіліпті қыр сәлдесі. Сендерді сәл көрмесем сағынам деп, түсіп тұр терезеден күн сәулесі деп. Бәрекелді. Мынау енді бізде қызықты сұрақтар деген айдар бар еді. Ал, тәуекел. Рұқсат етсеңіз өзіңізге сұрақ қойын, сіз дұрыс жауабын тауып бересіз. Жарайды. Алғашқы сұрақтан бастайық. Сәкен Сейфуллиннің желісімен түсірілген Бандыны қуған Хамит фильмінде Хамиттің рөлін сомдаған актер. Досқан Жолдасов. Бәрекелді, қоржында бір ұпай десек болады, мәке. Тамаша. Бұны әзір айта кетейін. Құдырай қайда дегенде, Құдырай қайда дегенде, Құдырай Шиелге кетті деген жері бар ғой. Мен сол Шиелденмін, Қаратаудың, қасиетті Қаратаудың бөктерінде болғаннан кейін. Бұны білмесек айып болады. Өлең шумақ жолдарыңызда да айтылған ғой, Парижбен де теңесуге тұрады деп Шиеліні. Туған жерді қатты жақсы көретініңіз белгілі, сөзінің шыны керек. Әрине.
Ал жалгастырайык. Аспанбек Шугатаев кай жылы алтын домбыраны утту? 2015 жылы. Бул айтыста мен де бармын. Тамаша. Уттайбыз әрине. Ал жалгастырайык. Жер көлемі бойынша екінші орында тұрған ел. Екінші орында. Екінші сұрағыңыздан қиын екен. Так, Қытай? Әлде? А, Канада. Екінші орында тұрған ел Канада. Дұрыс. Қытай үшінші орында. Дұрыс. Жалғастырамыз. Өзбекстан астанасы? Ташкент. Ташкент қаласы. Кезінде Қазақстанның астанасы. Иә. Ол жаққа барып кеттіңіз? Ташкентке бардым әрине. Қазақстанның астанасы деп, Қазақстанның жері дегенім ғой. Мейірбек мырза, мына қырғыз ақындарымен айтысқан кездер болды ма? Қырғыз ақындарымен айтыстым. Кезіндегі Оразәлі ағамыздың айтысқан Елмірбек Иманалиев деген қырғыздың атақты ақыны. Сол кісімен айтыстым. Одан басқа да бір-екі қырғыз ақындармен айтыстым. Ал бірақ қаншама шақыртулар түсіп жүр осы кезге дейін. Қырғызстанға айтысқа баруға сәті келмепті. Сол ойда жүр бейімсі. Жақсы. Жалғастырайық. Логикалық сұрақтарға қалайсыз? Біреуін қойып көрейік. Көріңіз енді. Ал мұқият тыңдай қолай болса. Аха. Үстел үстінде 3 кесе шие тұр. Марат. Бір кесе шиені жеп қойды. Неше кесе қалды? 3 кесе қалды. Неліктен? Дұрыс қой. Өйткені шиені жеп тұр ғой Марат. Тамаша, дұрыс, бәрекел, жарайсыз. Сіздің сұрақтарыңызда мен өз ауылыма қатысты екен, өз ауылды сағынып отқанда шие туралы айтып, шиені еске салып жібердіңіз ғой. Жақсы, енді мына мәке карантин уақытында алтын уақытыңызды бөліп, бізге сұхбатқа шыққаныңызға үлкен алғыс білдіреміз әрине біріншіден. Екіншіден өзіңізге шығармашылық табыс, індет тез кетсе екен деген тілек бар. Сіздің де бәлкім халыққандарыңыз бар шығар. Біз беу десек, сіз әудеңіз дегенім ғой. Ал әрине, ақынға қара сөзден өлең оңай дейді сол. Сіздің үшінші сұрағыңыздан гөрі шумақ өлең айтқаным оңай екен менің. Елдің басына қиыншылық туғанда қандай да бір жағдай болмасын, ақындар қай кезде де елдің рухын көтеруге, дем беруге дайын. Ұлы екінші дүниежүзілік соғыстың кезінде де кешегі Жыралы Жамбыл ақын бастап Ғабит Мүсіреповтің ұйытқы болуымен Шашубай, Нартайлар бар Қарағандыда үлкен дүркіреген айтыс өткен екен. Міне сол қан майданның кезінде де үзілмеген жыр мен өлең қай кезде де халыққа қажет дүние. Сондықтан бір екі ауыз лебізімізді, тілегімізді өлеңмен білдірейік. Жұмысты отырып полицей дәрігерлері де, жұмысты отыр журналист марлендері де. Деуде. Не жетсін осындайда сұхбат беріп, өлеңге онлайн сән бергенге. Таудай боп артылса да заман жүгі, тағдыры құлата алмас табандыны. Деуде. Мен қазақпын мың өліп мың тірілген, жасаған тарихтарда қадамдыры. Ақтабан боп шұбырдым әлет баба, жүре алмай жұртта жалғыз қалар жылы. Ашаршылық нәубетте артта қалды, еске алар күңіреніп далам мұны. Бұйырса бұл сынақта басылады, жарық күн алмастырып қараңғыны. Әуде. Үзеңгіні үзердей шіренбейік, тәжвирус тарылтып тұр таралғыны. Тәртіпті адам тағалы атпен теңдеп, бекерге айтқан жоқ бабам мұны.
Әр қазақты жалғызым деп жырлаған санамда сабыр адай ағам жыры. Жауаптылық танытсақ жүзеге аспас жауынның көздеп келген жамандығы. Әр қазақтың тәртіпке адалдығы бар қазақтың індеттен ой шіркін. Амандыға өрәйдім, әрәйдім, әрәйдім, әрәйдім. Şaptık ben manayımız kulpırs eken. Kökeyge kuanıştan jırtıns eken. Arkanı kenge salıp virus toktap, arka jarka bas kosar kün tuz eken. Köktemde tört tülükke yegis tolsın, örüs tolsın. Dihan Darga berekeli yegis bolsın. 9-cı mamırda jaqındaptı. Jer men jeksen bolğan kün nemister sum. Nemis pen soğısta da jeñilmedik. Virus pen soğısta da jeñis kelsin. Evde. Betpe bet suhbat berer künge jetip. Aytılğan ertek tegis kelsin. Kazak'tın bar şarvası onğa basıp, atkarılgan isterin. Jemis berisin, teris bolsa tek kana virus üşün, tapsıratın testimiz o işirikin. Teris bolsın, nereydim, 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 nereydim. Hay Mäke, rahmet ülken sizge. Aman bolsun. Ärine. Bärimizge ortak. Бәлеше ол әрине үйде болу, үйде болайық, жақындарымызды сақтайық. Індет адамнан адамға жұғады, өзгені де, өзімізді де сақтайық. Сұхбатқа келіскеніңіз үшін үлкен алғыс. Әрине, әрине. Әрине, аман болыңыздар, құрметті Жетісу арнасының теле көрермендері, құрметті қазақ елі. Бұйырса, жақсы күндерде, жақын уақытта жолыққанша. Әумин. Қадірлі көрермен, осымен бізге берілген уақыт тәмам, келесі эфирде жүздескенше. Амандық болсын. Үйде болайық.